Assalamualaikum, hürmetli bugünkü Zoom katnaşuvçular. Bugün NSP, Slovakya'nın NSP programmasının ötken jylgy jeňimpazy, biýilki jeňimpaz desegem bolady. Örken aý Jalgasova menen uçrasuw ötkermekçimiz. Örken aýda ülkeniň rahmet. Uçrasuwa razı bolgan üçin. Bu uçrasuwdan maksat Slovakiýaga tapşyryp atgan studentler bolatyn bolsa, magistrler bolatyn bolsa, doktorantlar ýa-da bolmasa mugallimler bolatyn bolsa, bir jerden bir maksatında şu kümleştirmemiz, iyi katnasuçlar bulatın olsa ya katnasalmaya kalanlar bulatın olsa, zevksin YouTube'da kanalıma koyamam. Şimdi premoy soru cevapları bulatın olsa, studentlerden ya ki bu mesela fikirli soruları bulatın olsa, ben Ürken Aydın kanalıma koyamam, iyi jenerimlerde koyamam YouTube'da. Örken aý, sizin prezentasiýanyňyz mende bar, aşyp beremin. Bu kiriş sözüni ýazsan, kenen aşamyz. Assalamualaikum, kalaysız Atabega, rahmet. Konferensiyaga murat edip, studentlerge barlyk bilimlerde bölüşüge kuwançlyman. Tä, prezentasiýasyny goýup berseň, Hurlymanyň, menimçe жақсы болады деген үміттемін. Өркен. Өркен ай. О, көркем ай болып кетті ма? Экран көрінді ма? Азыр енді көрінеді. Көрінді ғой иә экран по-моему. Ауа көрінді. Көрінген болса әрсен баса берсеңіз болады. Мен бірінші презентацияға қоямын. Рахмет. Презентациямда Словакия Республикасы милли стипендиясы, яғни National Scholarship Program үшін тапсыру басқышлары айтылған. Одан күтілетұғын пайдалы тәріплері һәм қалай тапсыру сол туралы тикарынан мағлұматлар берілген. Өткізсеңіз болады. Көріп тұрғаныңыздай, NSP дәстүріне тапсыру басқышлары бірінші болып сіз университет сайлауыңыз керек. Словакияның университетлерінен біреуін сайлауыңыз керек болады. Һәм сол университетлердің ішінен қабыл хатын алуыңыз керек. Қабыл хаты алу үшін сіз университетлердің сайлап болғаннан кейін факультетін сайлайсыз, өзіңіздің спеціңізге байланысты. Һәм сол факультеттің координаторына, шет елдермен істесу бөліміне имейл арқылы өзіңіздің документтеріңізді жазасыз. Онда CV һәм study программыңызды жіберуіңіз керек болады. Һәм олар сіздің CV-іңіз һәм study программыңызды көріп шығу арқылы қабыл хатын даярлайды. Егер eligible болсаңыз. Һәм одан соң бірінші NSP дәстүріне тапсыру үшін жаңағы айтқанындай университеттердің бірінен acceptance letter алуыңыз керек болады. Одан соң сіз NSP дәстүріне мағлұматтарыңызды, документтеріңізді сайт арқылы application толтырып, арызыңызды толтырып, һәм документтеріңізді 8 түрлі документ жайластыруыңыз керек. Ода бірінші болып CV-ңіз, һәм ондан соң университет, Словакияның қалаларында жайласқан бір университеттен алған жаңа acceptance letter-ыңыз, һәм study программыңыз, motivation letter, һәм өзіңіздің осы Қарақалпақстанда болсын, Өзбекстанда болсын, қай мемлекетте болсаңыз, университетте оқып отырған болсаңыз, сол университеттен confirmation letter, яғни оқып отыр деп делінген справкада мағлұматнама. Соны бесеу болды. Енді һәмде екі дана recommendation letter. Ол recommendation letter сіз оны мұғаліміңізден, өзіңіздің университетіңіздегі, факультеттегі мұғалімдерден, ямаса декан, замдекан болсын, солардан ілми басшыңыздан алсаңыз да болады. Ұсыныс хаты делінеді бұл recommendation letter қарапашасы. Олар сізге сол программаға сізді ұсыныс етіп хат жазу керек.
Бұл студент жақсы, актив, мінезі, әр жақлама сізді мақтап ұсыныс етуі керек. Жете болды. Енді ең ақырғысы ол бақалар, яғни transcript of records, семестр бақаларыңызды инглиз, немесе словак тілдеріне аударып, осы 8 документіңізді сайтқа жайластыруыңыз керек болады. Һәм бұл һәр документтің де өзіне тән құрылыслары бар. Мысалы, recommendation letter яхшы ұстазыңыз жазып береді. Motivation letter мен study programда сол өзіңіз жазуыңыз керек ой екен. Ода motivation letterде не үшін Словакия мемлекетін сайладыңыз? Не үшін олар сізді не үшін бұл программаға грант қылып сайлау керек? Һәм не үшін бұл факультетте, бұл университетте оқи жақсыз? Келешекте күтілетұғын, сізден күтілетұғын нәтижелер, пайдалы тәріплері соларды кіргізіп ашып жазып беріңіз керек. Ал study programда есе, сол факультетке оқи тұғын, сол келесі семестрде оқуға барып, сол семестрде қайсы пәнлерді оқи жақсыз, соларды кіртіп беріңіз керек. Жәмі кемінде 30 кредит болу керек. Ол 7-8 пәнді құрайды, 30 кредит. Ол пәнлердің өзіне байланысты кредитлер саны. Study programда со оқылатығын пәнлер кредитлері жазылады. Һәм acceptance letter со host university тарапынан беріледі. CV-ді өзіңіз дайындауыңыз керек болады. CV-да өзіңіз хақында қысқаша мағлұмат, бір ямаса екі бет болса болады. Ода атыңыз, кімсіз, оқу тәжірибелеріңіз, жұмыс тәжірибелеріңіз, скилларыңыз, инглиз тілі болсын, басқа да тарауларда жетіскенліктеріңізді кіргізсеңіз болады. NSP кейін өткізсеңіз болады, табиғи. Бұл Словакия Республикасының мүлде стипендиясы дәстүрінен күтілетұғын пайдалы тарифлер хақында. Бірінші болып, сіз Европада 5 ай, ямаса 1 жыл дауамында жасап, университетлерінің бірінде оқу ымканияты. Екіншіден, Словакия мәдениет һәм қалаларын үйренесіз. Словакияда официально студент болып оқып отырған болсаңыз, транспорты, пойызлары бесплатный. IC карта арқылы һәр қалеген қалаңызға пойыз арқылы бипыл барсаңыз болады. Һәм мәдениетін, қалаларын, тарихи орынларын көріп үйрене аласыз. Һәм кейінгісі инглиз тілінде сөйлесу. Сіз енді словак тілін білмей тұғын болсаңыз, инглиз тілінде сөйлесеңіз болады. Қасыңыздағы студентлер, жатақханада да һәм инглиз тілінде сөйлесе аласыз. Пәнлердің һәмесі, курслардың һәмесі инглиз тілінде алып барылады. Мұғалімдері, ұстаздары, профессорлары һәмесі атақлы, жоғары білімді ұстаздар болып есепланады. Һәмесі де инглиз тілінде еркін сабақты алып барады. Кейінгісі ең жақсы тарапы айына 400 евро стипендия. Ол сіздің жатақханаңызға һәмде басқа да қаражетлерге һәмесіне жетеді. Жеп ішу һәмесіне әрқайын толықтай жетеді. 400 евроның ішінде сіз басқа мемлекетлерге қыдыра аласыз бос уақытларыңызда. Кейінгісі travel allowance. Бұл сізге NSP дәстүрі барып келу қаражетлерін қаплап бере алады. 500 евро Өзбекстан үшін 500 евро ажыратылған. Кейінгісінде Еуропаның атақлы 10 мемлекетіне саяхат ете аласыз. Себебі, мысалы, сабақлар ол жақта бір әптеде 4-5 күн сабақ өтсеңіз, қалған 2 күн, 3 күн басқа мемлекетлерге де қоңсы Еуропаның Шенген зонасындағы қоңсы мемлекетлерге беймәлел саяхат етсеңіз болады. Ең пайдалы тарифтері осылар. Кейінінде суретлер берілген университет жатақханасында ханалары, һәмде
басқа да мемлекетлер. Now, traveling by train is free if you are an official student in Slovakia. Айттым онша. Словакияда официальный студент болсаңыз, IC карта беріледі университет тарапынан. Һәм сол арқылы сіз пойызларынан Калиген қаласына бесплатно бара аласыз. Өркенай, әжәйіп презентация үшін, мағлұматлар үшін үлкен рахмет. Мен ойымша студенттер үшін көп жәрдем болады и пайдалы болады деген үміттемін. Осы жерде сұрау. CV-да, мәселен, біздер CV-мізді бағана студенттер шығып жатыр, магистрларым даже. CV-мізді есеп жоқ қой, яки болмасам ілми жұмысымыз жоқ, яки болмасам статьямыз жоқ дейді. Бұған меніңше workshop-ларды, қатынасқан семинарларды, яки форумларды кіртсе болатын шығар. Ала қатынас курсларды жазсаңыз болады. Мысалы, мен өзім IT курсында бір жыл оқығаным үшін соны кіргіздім. Education experience деген жерлерге. Work experience-қа жұмыс орындарыңызды жазсаңыз болады. Енді және бір нәрсе motivation letter-ды толтырғанда, мәселен, бағана айтып өттіңіз, олар не үшін сізді қабылдау керек деген сұрауға жауап жазу керек меніңше. Ала. Қандай жаңағыдай нюансларын қосуға болады бұл жерде motivation letter-ға? Бұда сіз motivation letter'де өзіңіздің манераларыңызды да кіргізіп кетсеңіз болады. Мысалы, мен сондай анандай кірісімлі мен адаптациям күшлі ол неге қалаға барып арқайын жасап кете аламан. Һәм де волонтерстволарыңызды да кіргізсеңіз болады. Істеген волонтер воркаларыңызды да кіргізсеңіз болады. Қандай нелерге қатынастыңыз? Мысалы, кеше болсын, конференция болсын, или же басқа. Курсларға да қатынасқанларыңызды ашып айтып берсеңіз де болады. Өзіңізді мақтап, айтақлама. Және бір сұрау, менде және бір сұрау бар. Мәселен, университетті сайлағанымызда біздер, мәселен, бірнеше университетті таңдап, motivation letter-ды, жаңа study программаларды, олардың международный отделіне, яки болмаса факультетіне, деканатына, яки болмаса кафедра бастықтарына жіберген мақұл шығар деп ойлаймын. Мәселен, сонша дүние жүзінен студенттер документ тапсырады, ол сен қайсы бірін көріп шығады? Именно ой, мәселен, мұғаліммен поштасына хабарласқан меніңше мақұлырақ шығар. Қалай ойлайсыз? Саппорт беретін болса. Егер сіз қабыл ашылғаннан тезде шақан болып, һәме документтеріңіз таяр тұрған болса, бірден жаңағы өзіңіздің факультетте координаторларға жіберсеңіз болады. Ал егер ақырында қалып, уже шаңы жоқ деп ойласаңыз, сол мұғалімдерге, профессорлерге хабарлассаңыз болады. Себебі олар ұсыныс береді. Сосын координаторлар. Шетелінен сөйлеуіне ұсыныс береді. Осы студентті де алайық, маған ұнайды деп ұсыныс береді да олар. Ал егер уақытыңыз бар болып, һәме документіңіз таяр болып, біріншілерден документіңіз жібере алатын болсаңыз, координаторға байланысқаныңыз да дұрыс. Рахмет, толық жауап үшін. Ал мына жерде 400 евро өткен жылғы цена, биылғы цена көбейген шығар. И жасау шариаты қандай? Мәселен, өткенде ұшырасуда, студенттермен ұшырасуда жасауға, жеуге, ішуге и плюс қыдыруға да ақша алысады деп едіңіз. Мәселен, әзір бір 550-560 евро болған шығар, айына. Ала жасауға мысалы продуктілері, жеп ішуге продуктілері арзан. Басқа мемлекетлерінде қымбат емес. Мысалы Франция, Амстердам мемлекетлерінде жұда қымбат барған кезімізде. Ал Словакия арзан мемлекет. Жатақханасы 80 евро. Мысалы мен өзім университетімнен келіп шығып айтып жатырмын. Павел Жузеф Сафарик университетінің жатақханасы 80 евро еді. Ал Братиславадағы Каменис университеті 60 евро еді.
Басқа Прешев университеті 100 евро еді. Һәр қилы, бірақ 100 евро болсын, 4 стипендия беймәлі жетеді. 100 евро жатақханаға дейлік, 100 евро жеп ішуге, қалған 200 евро беймәлі қыдыруға, или басқа өзіңіздің зәрір нәрселерін алуға беймәлі жетеді. Сөйбе, жене бір сұрам. Енді документлерді қабылайды, өздеріңіздің хабарыңыз бар, әмі біледі. Одан кейін барлық тапсырған, демек, аппликантларды, тапсырушылардың рейтинг системасы бойынша балл системада, демек, неғылада, салыстырады. Сонан өткенде алады, солай емес пе, белгілі бір. Еді. Ауа. Бал қойылып, критерия бойынша қарайды хәмесін, документлеріңіздің хәмесін. Хәмесі тағы рас болу керек, яғни legal, қануни тәріптен рас болу керек документлеріңіз. Так, құрметті қатынасушылар, мына жерде тағы үш адам қатынасып отырды. Нүкіш Шахар, Ислам. Сұрауларыңыз болса, мархамат, әзір неден пайдаланып қалайық сол жерде. Өлкен айдан. Себебі ең қымбат нәрсе, ең қымбат инвестиция бұл уақыт есепланады, білеміз. Сол үшін өлкен айға үлкен рахмет, уақытын ажыратып студентлерге пайдалы болсын деген мақсатында. На чатта сұрау беріпті Бақытжан Оралбаев. Парижге яки Барселонаға бару үшін қайсы Air Company һәм қанша расход кетеді минимум дейді. Енді әрқилы мысалы Ryanair бар арзан, Wizz Air бар ол да арзан. Басқа Turkish Airlines бар. Turkish Airlines-пен кететін болсаң студентлерге 40% ба шегірмесі бар еді. Солардан көресіз бағаларын үзіліп. О, анық айта алмайсаң, себебі сәнелері бойынша әрқилы билет бағалар. Көресіз өзіңіз аппликейшнлардан, интернеттен болсын. Осы жерде қосымша Бақытжан Оралбаев, егер сіз мәселен Будапештте болсаңыз, Телеграмнан өзі каналлары бар. Где-то бір 50-60 евро кетеді барып келуіңе Будапештте, мәселен келуіңізге. Тек жол кредитінің проезді, ал хостелдерді өзіңіз кейіннен бронлап көруіңіз мүмкін. Бұл А, жүлі Будапешт. қымбат емес, 40-50 евро меніңше. Сол тарапта болады. А, мен жа Өзбекстаннан тұрып есаплап жүрдім. Ал енді менің ойымша Бақытжан Оралбаев Еуропада, қателеспесем. Жақсы. Онда арзан түседі. Ассалаумағалейкум. With Air. Ryanair. Екеуі арзан ғой. Ryanair, With Air application көрсеңіз. Ислам, сұрауларыңыз бар ма? Ассалаумағалейкум атабек, қалай істедіңіз? Опаңыз жақсы ма? Өркен ай, қалайсың? Так, бір сұрауым бар еді Өркен айға. Например, менден ама оқу студентлерім сұрайды. Документлердің бәрін тапсырып болғаннан кейін балды қайтып есаплаватыр, например, NSP программасы. Қандай неше балл жинаса, уже сол программа ұтқан болып есапланады. Рахмет, сол. Ала оны. Оның бақалау системасы менде файлы бар еді. Хәзер ұмытып тұрмын. Тауа сала Атабегаға жіберемін. Оны группаға тастап қойса болады. Хәзер ұмыттым анығын. Файлы бар еді, Ол хәзер тауып алайын. да. Және де қосымша беседа или тест бола ма, болмай ма? NSP үшін болмайды, беседа, тест болмайды. Ол NSP дәстүрі тек қана документ қабылдайды. 8 документ, жаңа айтқанындай. Ал университет бірінші NSP дәстүріне документіңізді жайламастан бұрын сіз университетлерден acceptance letter алуыңыз керек. Ол университетлер сізге meeting или Zoom meeting ұйымдастыру мүмкін. Мысалы, UPGS, Павел Джозеф Сапарик Zoom meeting ұйымдастырады. 15 минут ішінде сізге сұрау береді study programыңызда жазылған нәрселер бойынша, motivation letter'ыңыз бойынша. Ол университетке байланысты ол. Бірақ басқа университеттер Zoom қылған естідім әзірге шекем, тек қана UPGS Zoom қылады. Бірақ басқа университеттер критериясын өзгертуі де мүмкін.
көбінесе документ арқылы қабылдайды. Понятно. Рахмет, что жоопар үшін. Түсінікті. Так, Жаңа бағалау системасы мен оқытып қоямын. Бағалау системасы бойынша файлдарыңыз болса жіберсеңіз, мен каналыма қоямын. И бұл бойынша, мәселен, ілми дөрекілік жұмысына пәлен ба, социальный активностьна пәлен ба, өзінің сөйлеуіне, яке сертификатына ие болғанығы, тарауының туры келуі, меніңше, осылар бағаланады, мен бір қатар көріп шыққанда. И сізде болса файл, мәселен, критериясы болатын болса, таслап берсеңіз, мен каналыма қоямын, һәм мен пайдаланады деген үміттемін. Басқа сұрауларыңыз бар ма? Басқа қосымша не айта аласыз? Өркен айт. Атабек, және бір ілтимас не бар еді, сол оригиналдың презентациясынан пайдалансақ бола ма деген презентацияны алуға. Әлбетте, әлбетте. Әлбетте. Атабек, сізден күтеміз сонда. Тастап қоямыз. Басқа қосымша не айта аласыз? Өркен айт. Сол студентлерге үміт тілеймін, жақсылап даярланып, motivation letter study программаларымызды университеттерде сайлауда үміттер тілеймін, acceptance тезірек алып, грант ұтуына үлкен табыслар, үміттер тілеймін. Жақсылап егер университеттерді анық жаңағыдай ішіне кіріп, сайтларының ішіне кіріп, сайлап, координаторларын нелерін имейлларын алып, шақанлық етіп, кім жақсы жазса, соған анық грант ұтуы анық оның. Өзіне сеніп. Рахмет студентлерімізге. Бұл жерде тек қыму емес, Нөкіс педагогика институты бар, филиалдар бар, Қаралбастан аграрный университет бар, медицина институты бар. Бұлардың барлығы да студенттері, магистрлары, мұғалімдері, докторантлары тапсыруы мүмкін. Және бір сол жерде қосымша айтып өтпекшімін. Егер профессор оқытушылар болатын болса, билеті 1000 евродан басланады. Егер ілми дәрежеңіз болатын болса, PhD, доцент, яки доктор наук болатын болсаңыз, билеті 1400-1500 евро айына. 3 айға, 4 айға кететін болсаңыз, 5000-6000 евро. Былайынша сол общий бюджетіңіз сол аяқтағы сондай болады, и бару келу қаражаттары келгеннен кейін қаплап береді барғаннан кейін. Бұл үлкен программа не үшін мен Қаралпақстан масштабында бұл программадан студенттер ұту керек деп жатырмын. Себебі Өзбекстанға берілген квота бар. Қанша квота берілген, Өркен айт? Орын ба? Мхм. Анық орны жоқ, балдан өткен адамды ала береді. Балдан өткен адамды ала береді. Мемлекеттің өзіне квота бар, бір бюджеті бір 300-400-500 адамды, иә? Аха, таудым мына жерде. Motivation-ға бір оқушыма келген хат еді бұл. Ода көрсетілген motivation-на 7,5 балл қойған. 10 максимум 10 балдан 7,5 балл қойған мотивейшнына, грамматикасына, мәнісіне, ума, әмесіне қарап. Program of her stay, яғни study programына 10 максимум 10 балдан 7,5 балл қойған, recommendation letter-ларына 10 балдан 7,5, personality assumption-ға 3 балдан, максимум 3 балдан 1,5 балл қойған. Рахмет. Тикана, демек, максимал бал топлауға, демек, әрекет ету керек, оларды жақсы презентабельне қылып таярлауға әрекет ету керек студенттер. И қосымша сұраулары болатын болса, комментке жазса, жауап беруге әрекет етеміз каналда. Вообще, комментіңізге. Басқа сұраулар болмаса, бүгінгі сұрасуды жұмақлаймыз. Өркен ай, сізге үлкен рахмет. Уақытыңызды ажыратып, студенттерімізге, магистрларымызға презентацияңызды ұсыныс еткеніңіз үшін, қымбатлы мәслихаттарыңызды бергеніңіз үшін, сіздің жұмысларыңызда табыстар тілеймін. Дальше карьераңызда тек алға ілгерілеуді тілеймін. Рахмет.
Кәдімгі рахмет мен қатысқандарға. қызықтым. Жақын арада YouTube-ға қоямын. Сол жақта көрмегендер болатын болса, көруге болады. Рахмет көп көп. Рахмет, Сізге де сау рахмет. болыңыз.